3 жасар қыз шөп шабатын құрылғының астында қалған. Қайғылы жағдай қыркүйектің 5-сі күні Есіл ауданында орын алыпты. Дәрігерлер іш құрылысы ақтарылып қалған сәбидің өмірін аман алып қалды. Нәресте қазір көппейінді облыстық балалар ауруханасында жатыр. Ал бүгін кешке ол Елордадағы ана мен бала орталығына жөнелтілмек. Оқыс оқиға жайлы тілшіміз Мағжан Ахмадина тарқатады. Александр мен Виктория үшін қазір өмірлеріндегі ең ауыр кезеңдердің бірі. Олардың кішкентай ғана қызы Снежана жансақтау бөлімінде жатыр. Қайғылы оқиға қыркүйектің 5-сі күні орын алған. Кешқұрым олардың 8 жасар ұлы шөп шабатын құрылғыны қосып, қарындасын абайсызда жарақаттаған. Просто секунды не доглядеть и все. Балаларды санаулы секундтарға қараусыз қалдырудың арты осындай үлкен қайғылы оқиға алып келді. Мен жұмыста болғанмын, жолдасым сиырлар келіп, соларды қамауға кеткен. Сол сәтте ұлым құрылғыны қосып қалған. Қазір ұлыма да оңа емес. Ол да қарындасына алаңдап отыр. Оның да психикалық жағдайын қадағалау қажет. Бірақ ең бастысы қызым аман қалса болды. Ата-аналар балғындарыңызды қараусыз қалдырмаңыздаршы. Аудандық аурухананың дәрігерлері қаладан санавиация келгенше барлық қажетті шараларды жасап, қызды аман алып қалыпты. Кейін іске облыстан келген мамандар кірісіп, 6 сағат бойы ота жасаған. Ең күрделі, өте қиын нәрсе ол асқазанды қайтадан жалғау, сосын бауырдың қан тоқтату және ішектердің бәрін кесілген, жарылған жерлердің бәрін орнына келтіріп, барлық ағзаларды орнына салып, операциядан шығып, бала қазір түнде тірі. Енді жағдай өте ауыр, жарақат алғаны екіншіден күрделі операция өткеннен жағдай ауыр. Келесі күні 6-сы біз түске таман қайтадан осы бригадан аудандық ауруханаға жіберіп, қайтадан көріп, бүкіл жағдайын жасап осы жерге алып келдік. Ота жасаған ақ халаттылар мұндай жағдаймен алғаш кездесіп отырмыз дейді. Ал бүгін бүлдіршін Елордадағы ана мен бала орталығына жөнелтілмек. Мағжан Ахмадина, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.